Сәлем достар, менің каналыма қош келдіңіздер. Сіздермен бірге мен Әсия. Бүгін өте жеңіл, тойымды, әрі дәмді, тез дайын болатын тағамның бір түрімен бөлісетін боламын. Менімен бірге видеоны соңына дейін қарап, каналыма тіркеліп, лайк басып, комментарий жазып отырыңыз. Бізге ең керекті өнімдерімізді дайындап аламыз. Ең алдымен картопымызды қайнатып аламыз. Дайын болған картопты осылай ыдысымызға турап, вилканың көмегімен езіп аламыз. Ендігі кезекте бір жұмыртқамызды саламыз және де жақсылап тағы араластырамыз. Туралған укропымызды саламыз, ерітілген сары майымызды құямыз және де жақсылап тағы араластырамыз. Дәміне қарай тұзымызды сеуіп, араластырып, және де бір шай қасық қамыр қопсытқышымызды салып, үстінен ұнымызды салып отырып, жұмсақ етіп қамырымызды илеп аламыз. Дайын болған қамырымызды 10 минутқа демалдырып қоямыз. Ендігі кезекте начинкасын дайындаймыз, салмасын, яғни 20 грамм укропымызды майда етіп турап аламыз. Сырымызды теркадан өткізіп аламыз. Дайын болған өнімдерімізді араластырамыз. Мінекей бізде осындай салмасы дайын болды. Ендігі кезекте қамырымызды жаюға кірісеміз. Қамырымызды 2 бөлікке бөлеміз және де орташа қалыңдықта бірдей етіп жайып аламыз.
қамырымыздың көлемі бірдей болу керек. Ендігі кезекте осылай салмамызды салып шығамыз. Үстінен екінші қамырымызды қойып, жан-жағын бекітіп шығамыз. Мінекей біздің қамырымыз дайын болды. Ендігі кезекте осылай бірнеше бөліктерге бөліп шығамыз. Видеодағыдай менде 6 бөлікке бөлінді. Уырылған кезде жан-жағынан салмамыз шығып кетпес үшін осылай жан-жағын бүгіп шығамыз. Ал ендігі кезекте табамызды қыздырып, майымызды құйып, дайын қамырымызды осылай салып, бетін жауып, 8-10 минут аралығында жай отта қызарғанша пісіреміз. Қызарғаннан кейін екінші жақ бетін аударып, дәл солай бетін жауып, қызарғанша пісіріп аламыз. Мінекей менің өте оңай, дәмді әрі тойымды асым дайын болды. Міндетті түрде видеоның соңына дейін қарап, жасалу жолын көріп, жасап көруге кеңес беремін. Дәмі өте керемет болып шығады. Менімен бірге болғандарыңыз үшін рахмет. Менің каналымдағы видеоларымды жіберіп алмас үшін каналыма тіркелуді ұмытпаңыз. Астарыңыз дәмді болсын.